қазір адамдар бір-бірінен асып түскісі келеді, бір-бірінен озғысы келеді. Тіпті бүгінгі таңда той өткізуден де жарысамыз. Ұзату, үйлену, сүндет той, алтын той, күміс тойларда қайтсе ерекшеленеміз деген жанталас. Мейрамханаға көлікпен кіру, атпен, түйемен кіру қалыпты жағдайға айналған. Қазір адамдар тіпті нәрестені перзентханадан шығарып алу салтанатында да қызылды жасылды қойылым қояды. Сенбесеңіз, келесі бейнематериалды қараңыз. О, перзент қара, қазы шығап. Мені жиын. Ой, дәд! Мына видеоны желіге жүктеген жігіт жиенді болыпты. Түсірілімнен түсінгеніміз осы. Ал көргеніміз мына ұлттық киім киген кішкентай қыз бала шөмішке шығып ән шырқап тұр. Жеміш-жидек толы дастархан жайылыпты. Аниматор аюлар да осы жерде жүр. Перзентханадан шыққан ана мен баланы қызылды жасылды көйлек киген бір топ биші қыздар қаумалап, оның арасында от шашу да болып жатыр. Бұл өткен жылдың ақпан айында Атырауда болған жағдай. Ал мына көріністегі көліктер КамАЗ жүргізушісінің келіншегі мен баласын күтіп тұрса керек. Себебі перзентхана алдында бір емес 8 КамАЗ сап түзеп тұр. Міне, тізе берсек мұндай қызықтар көп. Тіпті қазір қалтасында қаражаты болмаса қарызданып қауғаланып, қатардан қалмаудың қамын жасайтындар да бар. Баршылық шығар, баршылықтың арқасы ғой барлығы. Заманына қарап істеп жатыр ғой барлығы. Шары гүлсіз ақ шығарып алдық немерелерімізді. Алла өзіміздің туған 5 балам құсатып шығарып алдым. Баламның машинасымен барып. Баяғыда кемпірімді де шығарып алдым, үйімізді жалдамай ақ өзім барып шығарып алдым. Сонымен перзентханадан шығару рәсіміне шамамен қанша қаражат қажет? Сараптап санап көру үшін Астана қаласындағы нөмірі 2-ші перинаталдық орталыққа келдік. Біз барған күні перзентханадан 24 сәби үйде шығарылды. Әйелі мен баласын шығарып алуға келген әкелердің қуанышында шек жоқ. Олар да өздерінше дайындықпен келіпті. Мәселен, Еркін Рахметоллаев есімді мына жігіт тұңғышын шығарып алуға келген. Тіпті балалы болған күннен бастап қанша қаржы жұмсағаны есінде жоқ. Гүл жаңағы туғызуға көмектескен врачтарға тағы да гүл там, конфет, конверт. Көп нәрсе болды, жартысы есімнен шығып кетті. Мысалы, букет гүл қанша тұрады? Примерно 10-15 мың теңге. Ал Қуаныш Атымтаев деген мына азамат 4-ші перзентін алып кетуге келіпті. Оның айтуынша барлық шығынды достары көтерген. Қуанышты сәтінде үнемі достары қолдау көрсетеді екен. Сондықтан ол өміріндегі ерекше сәттерді елеусіз қалдырмайды. Өз камера жалдап, өз видеомен түсіріп, сол кезде сөйтіп, сондай мен шығарып алдық қой. Енді ол да бір қуаныш қой, құптаймын енді. Гүл алып, гүл сыйлап, ол гүл сыйласаң ол маған ол сыйлап отыр дегенде. Дос демекші, ана мен бала ұлттық ғылыми орталығынан тұңғышын алып шыққан Алмат пен Мәдинаның да достары. Әріптестер оларға ерекше тосын сый жасады. Жас босанған ананың көңілін көтеріп ерекше сезім сыйлады. Оған кішкентай періштесін қолына алып бақытқа бөленіп тұрған әке де риза. Өте бақыттымын, мына әке болу деген үлкен парыз, әрі өте үлкен қуаныш екен. Көп рахмет. Айта кету керек, кез келген перзентханада шығарып алушыларға арналған арнайы бөлме де бар. Қуаныш иелері осы жерде дастархан жайып келушілерге құрмет көрсетеді. Осы ретте біз перзентханада 15 жылдан артық уақыт жұмыс істейтін акушер-гинеколог Бибігүл Қасеновамен сұхбаттастық. Дәл сол сәтте олы 22 әйелді босандырып, тәуліктік кезекшіліктен шығыпты. Осы перинатал орталықта 15 жылдан бері қызмет етіп келем. Жай қарапайым шығарып жатса, әзір той ретінде шашу шашып, жағы шарлар, нелер, гүлдермен безендіріліп, әншімізді осында, бишілерімізді осында, даже кейде домбырамен айтып, айтысықер ақындарға дейін болып жатады бізде. Әр адам өз қуанышын өз мүмкіндігіне қарай атап өтеді, бірақ шектен шығып, шығындалып, шоу жасаудың қажеті шамал екенін түсіндік. Десек те, білгіміз келген дүние баға болған соң, перзентхана жанындағы дүкенге де кірдік. Шарлар 400 теңгеден тұрады, олар 1000 теңгеден, 2000, 1500-нан қалай тұрады солар.
Сын коробка шоколадтар бар, шампанскилар өтет роддомасында. Жақсы өтеді, я перзентхананы жанында болғасқаннан кейін. Я өтеді кішкене. Қатты емес енді. Күнде қанша шар сатасыздар? Айта алмаймын. Выпискіге байланысты ғой. Енді есептеңіз, бір букет гүлдің құны 5000-нан басталып, саны мен сапасына қарай қымбаттай береді. Шар алсаңыз, біреу алмайтыныңыз анық. 400 теңгеден 10 шарыңыз 4000 болады. Ал жаңа туған нәрестеге арналған жабдықтар шамамен 15-20 мыңды құрайды. Содан соң ерекше сәттен естелік қалу керек емес пе? Таспаға түсіретін фотограф пен оператордың қызметі сағатына 25 мың теңге. Ал лимузин жалдаймын десеңіз, әр сағатқа 15 мың дайындайсыз. Оған сұрамаса да беретін сүйіншіңізді қосыңыз. Мұның құны сіздің мырзалығыңызға байланысты. Оның сыртында қуанышты бөлісуге келгендерге жаятын дастарханыңыз бар. Міне, осының барлығын есептесеңіз, перзентханадан шығарып алу салтанатына жұмсайтын қаржыңыз 100 мыңға жуықтап қалады. Бұл біздің есеп. Ал сіз өз қуанышыңызға қанша қаржы жұмсаймын десеңіз, өз еркіңіз. Ең бастысы, сәбиіңіздің дені сау болсын. Әркім бүгін жоғарай, аса байлық не керек, тек сау болса болсын.